Қазіргі таңда Алматы қаласында бірнеше мыңға жуық автокөліктер бар. Мұны екі категорияға бөлуге болады. Кеңес кезіндегі шығарылған ескі көліктер, қалғандағы шетелдік көліктер. Шынында, бұлардан қай-қайсысы болмасындағы орасан зор апат әкелуде. Осы көліктердің шығарған түтінінде ғалымдардың зерттеуі бойынша 200-дей химиялық зат болады екен. Оның үстіне көптеген көліктер қорғасы құйылған жанармаймен жүреді. Зиянды заттарды бөлетінін есептемегенде адам өміріне де әкелетін қауіпі артық емес. Кейде тіпті көшеде жүруді де өздігін болып келеді. Сондықтан біз көшедегі жаяу жүргіншілерден сұхбат алсақ келеді. Қазіргі таңда Алматы қаласы ұлттық Қазақстанның аумағында экономикалық жағынан көптеген апаттар байқалымға болады. Яғни экологияның ластануы, ноқтық, қоқыс және кешінде сіздерден экологиялық жағынан сұхбат алғым келген. Өздеріңіз білдіре кетсеңіздер. Кеңестерге енді шынымды айтсам, осы экология деген көзқарасымыз өте нашар. Біз осы Алматы қаласында Түркістан ауданында тұрамыз. Менің пікірімше осы аудан ең ластаудағы ең лас аудан болып саналады. Сондағы айналаға қарасаңыз, бүкіл ағаштарды кесіп тастады, бүкіл айналамыздың бәрі қоқыс, бәрі неше түрлі жаман лас, ауамыз да лас. Менің ойымша бұндай нашар. Не себеп деп ойлайсыз? Сол адамзаттың өзінің әкелген. Что скажу я? Ведь за стороны вон весь мусор. Чем бросать? Что скажет? Да. Никто никого не слушает. Да. Если молодежь кому-нибудь замечание сделал, они избегать будет тебе. Сіздердің алдыларыңызды білім қаударым еттік. Өзінің қақылында көптеген ағаштардың кесілуі немесе солай жүрген ағаштар бұл туралы көтеріп әрекет етеді. Қар көшелермен жүру мүмкін емес, ыңғайсыз. Экологияны бір жағынан бұзады, үйлер көп тұрғандай. Адамдарға бір жағынан ыңғайсыз, бір жағынан көргенде бұзады қаланы. Меніңше өте нашар қазіргі экологтар білмей не істеп жатыр. Мен ойымша қазіргі ағаштардың кесілуі көп болып жатыр деп есептеймін. Ағаштар көп кесілген, мысалға экология да құртады. Bizden de kaçırmış halk gelir. Адам басына шаңғысыз міне көрдіңіздер, өзіміздің экологияның осындай ағашты кесіп, өзіміздің табиғатты қорғаудан қалдық десек те болады. Назарларыңызға рахмет.